Parman menen kıskaratuğun, bir-birine qosılatuğun ministerlikler, komitetler hem agentlikler hakkında tolıqıraq malumatlar berilip, strukturalar belgilendi. Осы жылдың 21 декабрь күні Өзбекстан Республикасы президенті тарапынан жаңа Өзбекстан хакімшілік реформалар шеңберінде республика атқару хакімият ұйымлар іскерлігін шүркілместірушілер жағындағы қарар имзаланды. Енді осы қарар менен мемлекет басқаруды ашықтықты елде асыру, санлы технологиялар енгізу, һәм де осы мемлекеттік басқару ұйымларында осы модельді жарату мақсатында осы жылдың 2023 жылы 1 январ санесінен бастап ең дәстүрлі Өзбекстан Республикасы әділет министрлігі, ол әділет министрлігі системасында осы билік, қарар, кеңселік бұйрықтарды қабыл етуде, һәм де жариялауда енді осы е-қарар системасы арқылы әмелге асыру енгізілмекте. Кейіншілік болса, осы эксперимент нәтижелеріне көре, республиканың барлық республика атқару хакимият ұйымларында 2023 жылы 1 сентябр санесінен бастап, осы е-қарау системасы арқылы енгізу жариялау амилияты енгізіледі. Енді бұл система ең дәстүрлі 2020 жылы апрель айында Өзбекстан Республикасы президентінің 2019 жылы 13 апрель күнгі 45-51 санлы қарарында берілген уазипа һәм ісләжлардың орнануын тәмінлеу мақсатында дәстүрлі сол жергілікті мемлекеттік хакимият ұйымларында енгізілген еді. Енді бұл системаны енгізудің тек арғы мақсаты сол қарар һәм биліктерді, ұлмасы кеңселік қарарларды қабыл етуде коррупцияның алдын алу, ашық айдынлықты тәмінлеу, сол бұқаралардың мәлімдеме алуға деген конституциялық құқықларын тәмінлеп беру, сондай-ақ жәмеетшілік қадағалауды күшейтуден ибарат.